түркияның шығысындағы егістік алқабында болған алапат өрттен 5 адам қайтыс болып 44 адам жараланды олардың оны ауыр қалде жатыр қайтыс болғандар мен жараланғандардың барлығы дерлік қойу түтінге түтін шыққан диарбакыр және мардин облыстарында түнгі оннан аса басталған өрт бірнеше ауылға да жайылып тұрғындар қауіпсіз жерлерге көшірілді өртті сөндіруге күннің ыстығы мен қатты жел кедергі болған ондаған гектар бидай мен жүгері алқаптары күлге айналды құтқарушылар мен өрт сөндірушілер түні бойы арпалысып жалының бетін қайтарды бірнеше адамның өліміне алып келген өрттің нақты неден шыққанын анықтау үшін тергеу жұмыстарын бастады